Бекеттерде бақылау жүргізудегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендету, сондай-ақ жол қозғалысына қатысушылардың құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында Орал-Атырау республикалық трассында облыстық көліктік бақылау инспекциясымен бірлесіп рейдтік іс-шарасы өткізілді. Орал-Атырау-Орал-Ақтөбе бағытындағы тас жол бойында жүк көліктері жиі жүретіндіктен көлік жүргізушілерінің арасында сыбайлас жемқорлық фактілерін азайту бұл күнгі шараның басты мақсаты. Өткенде мысалға мына жүк көліктері артық салмақтағы жүкпен келе жататын болса, ол жолдардың бұзылуын алып келеді. Ал жолдардың бұзылуы өз кезегінде жол көлік оқиғаларының жағдайына әсер етеді. Сондықтан біз бүгін осы бірлескен шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Және әрбір көлік жүргізу үшін парасаттылыққа, адалдыққа шақырамыз. Үстіміздегі жылы 200-ден астам жүгенсіз жүк жөнелтушіге 1 миллион 700 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Яғни ауыр салмақтағы жүк көліктері жолда жүру талаптарын бұзып отыр. Аталған шара барысында жүргізушілерге де түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Олардың құқықтары мен міндеттері, сонымен қатар осы жолдағы сыбайлас жемқорлық фактілерін алдын алу, оларды болдырмау бағытындағы түсіндіру жұмыстары да жүргізілетін болады. Осы аталған шара бұл біздерде бірінші рет ұйымдастырылып отыр, себебі жаңағы карантиннің шараларын енгізуіне байланысты. Өткен жылы бекітілген кестеге сәйкес біздер тұрақты түрде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметпен жұмыстарды атқарған болатынбыз. Жолдағы қабылдау шарасы аясында тонналап тауар тиеген жүк көліктері түгел тексерілді. Оның үстіне олардың артқан жүктері мен тауарларының құжаты қатаң қадағаланады. Бұдан бөлек ауыр салмаққа есептелген жолдар ұзақ уақыт қызмет көрсете алмайды. Сондықтан да жүктің жалпы салмағы 40 тоннадан аспауы керек. Демек бір дөңгелекке 10 тонна салмақ түсу керек деген өзінің шектеуі бар. Соған орай енді заңсыздық жасаған жеке тұлғаларға 100 мың теңге көлемінде, ал заңды тұлғаларға 2,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынады екен. Қазір мемлекеттік мекеме сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында жұмыс тарды жандандырған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы.